Қайырлы күн, қадірменді телекөрермендер. Түркістан тарландары спорттық бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Студияда мен Нұртас Мұхтарұлы арнамыздан алыстамаңыздар. Бүгінгі бағдарламамыздың келесі қонағы көру қабілеті нашар спортшылар арасында пауэрлифтингтен Қазақстан Республикасының чемпионы және де әйелдер арасында қол күрестен Қазақстан Республикасының кубогының иегері Фарида Гаюпова келіп отыр. Құрметті ханым, біздің арнамызға арнайы келіп сұхбат беруге келіскеніңізге алғыс білдіреміз. Бүгінгі аптабыстыққа қарамай, бүгінгі бағдарламамызға өзіңіздің сыр сұхбатыңызды айтуға, өзіңіздің спорттағы жетістігіңізді айтуға арнайы келіп отырсыз. Ең алдымен бірінші сауалымыздан бастасақ, жалпы жетістігіңіз туралы тізбектеп айтып өттік. Ол да бір үлкен нәтиже. Соның ішінде Қазақстан Республикасының пауэрлифтингтен алған чемпионатындағы болған жарысты толыққанды айтып өтсеңіз, жарыс барысы қай қалада өтті, жаттығу барысы қалай болды, осы бойынша қысқа нұсқа өзіңіздің ойыңызды жеткізсеңіз. Жаттығуымыз Черноватта болды, 2023 январ айында. Және январ айында өтті. Және Түркістан қаласында да болды, феврал айларында. Марттың бірінде біз жарысқа кеттік. Сөйтіп, бірімен жеті аралығында жарыста болдық. Енді бірінші рет болғаннан кейін әрине қорқыныш болды. Неше түрлі қызықтар болды, ала аламыз ба, ала алмаймыз ба дегендей. Сұрақтан орын алып келдік 2023 наурыз айында. Наурыз айының бірімен жетісі аралығы болған жарыста. Пауэрлифтинг. Иә. Және де жаңа қосымша айтып өттік қой, әйелдер арасында қол күрестен Қазақстан кубогының иегері деп. Осы туралы айтыңызшы, бұл жарыс қай қалада өтті? Қол күреске қатысуыңыздың өзі бекерден бекер емес, өйткені пауэрлифтинг осы зілтемірмен жасалатын жаттығулар болғаннан кейін бірінші кезекте сіздің қолыңыздың күші мықты болу керек. Дұрыс айтасыз. Бұл сізге бұл жағынан келген кезде әсері көп, плюс дейміз ғой, былай дегенде плюсі көп. Сол пауэрлифтингтің несіні жаттығуларын жасап неғып жүргеннен кейін ба көмектесті. Және қол күреске де дайындықта болдық, бірақ декабр айында Көкшетауда болды. Көкшетауда Черчинскийде болды. Жарыс барысын айтыңызшы, қанша адаммен қол күрестіңіз? Енді барған кездегі алған әсеріңізбен бөлісіңізші. Мысалы, сіз чемпион атандыңыз Қазақстан Республикасы кубогында. Қандай сезімге бөлендіңіз? Сіз іштей бір адамның бойында бір жүрек тебіренісі, көңіл толқуы дейтін нәрсе болады. Әрине, басында қорқыныш болады. Ағайымыз, команда капитандарымыз мотивация береді ол кісілер. Сол кезде солардың көмектерімен, мотивациямен алдық қой. Қиын болды енді. Жеті адам ау деймін, жеті адам ба? Жеті адаммен қол күрестіңіз сол уақытта, иә? Қол ауырады, ну ниче, сәл ауырды, өтіп кетеді. Сіздің осы параспорт, осы салаға келгенге дейінгі өміріңіз туралы айтайықшы. Сіз өзіңіз жалпы жаңа Түркістанның тумасымын дедіңіз. Қай жылы туылдыңыз, отбасылық жағдайыңыз қандай? Осы жағдайға түскен ол өмір болғаннан кейін түрлі жағдайлар болады. Ол біріншіден Алланың ісі, бірақ дегенмен сіздің қазір істеп жатқан жаттығуыңыз, алып жатқан орныңыз, қазір сіздің осылай жүруіңіздің өзі көп адамдар үшін үлгі боларлықтай дүние деп қарасаңыз. Енді біздің де мақсатымыз осы Түркістан облысындағы спортшылардың жетістігін халыққа таныстырып, ол тек қана спорттағы жетістігі ғана емес, жеке өміріне тоқталып, осындай азаматша тұрады Түркістанда, осындай жетістікке жеткен мүмкіндігі шексіз азаматшалардың бірі, тағдырдың осындай тосын жәндегі жағдайларға мойымай, жәндегі белгілі бір жетістікке жетіп жүрген өзінің мықты екенін, өмірдегі өзінің орны бар екенін дәлелдеп жүрген адамдардың, азаматтардың қатарында деп айтуға толық негіз бар. Ендігі сұрап отқан себебім, өзіңіз сөз барысында сұхбатқа дейін айтып қалдыңыз, бұған дейінгі істеген жұмысыңызды.
сол бойынша енді көрермендерге толыққанды айтып өзіңіз ішкі сырыңызбен бөліссеңіз. Енді өзім айтып кеттім ғой, 18-ге толуға 5 күн қалғанда зағип болдым деп. Енді оған дейін көлік қақты, зрением нашар болды, қанша оталар жасалды. Жалпы менің спортқа келгенімнің өзі мен үшін үлкен не? Үлкен, бұл керемет десе болады. Одан алдын мен көп ауыратын едім. Қазақ соқырлар қоғамында жұмыс істедім. Одан кейін волонтерский деген неде жұмыс істедім. Түсінетін шығарсыз волонтерскийді. Сол жақта массажистка болып жұмыс істедім. Бір жыл Қазақ соқырлар қоғамында УПП-да жұмыс істедім. 2022-нің ноябр айына дейін мен неде жұмыс істедім. Волонтерскийде массажистка болып. Жалпы зағип болып қалғаннан кейін үйде отыра берем ба деп массаж мамандығын үйренген едім. Сол еді менің жұмысым. Массажистка еді. Енді спортқа келу жолын айтсаңызшы, сіздің мысалға көрермендерге қосымша айтып өтейік. Түркістан қаласында, Түркістан облыстық мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған Сауран спорт клубы 2 жылдан бері жұмыс істейді. Мұнда осы параспортты дамыту бойынша толық штатта жұмыс істеп жатқан жағдайы бар. Біздің Фарида ханым осы Сауран спорт клубының мүшесі. Менің танысқаным тағдырлас бір інішек бар еді. Сол інішек айтып қалды, әпке осындай спорт бар, көрсеңізші деп. Содан кейін ойда ештеңе жоқ. Ай, номерімді жазып алып, ағайға берсеңізші, қай жақта ол дедім. Менің жанымда екен даже білмегенмін ғой, бұл жерде бар екенін. Негізі бұл 2021-ден бастап жұмыс істейді екен. Мен білмейді екенмін да бұны. Ашылғанына, клубтың ашылғанына. Мен 22-нің аяқ жағында естідім, интересно болды, келдім, қызығып, қалай болады деп. Теңбөлі инвалидтерді қалай болады. Мен спортты білетін едім жалпы, спортты білгенде бағана өзіңіз айтпақшы, айттыңыз ғой, тоғыз құмалақ, шашқы, шахмат депші. Соларды ғана білетін едім мен зағип болғаннан кейін. Бұл темір қалай болады, не болады дегеннен кейін. Жоқ, ағайымыз көрсетті. Басында келгенде енді қызықтар болды, енді өте қызықтар болды. Ялып, қалай болады деп, қолмен ұстап көрсетіп, соның өзі келгеннің өзі маған бір өміріңізде бір айтарлықтай бір өзгешелік болды. Өзгешелік болды, өзгеріс болды. Басында ялдым, қысылдым, қазір жоқ ондай. Үйреніп кеттік. Сұхбат барысында сіздің жетістігіңізді тізбек деп айтып өттік қой. Чемпион, оның әр чемпионның артында міндетті түрде бапкері тұрады. Әрине. Ол түсінікті. Ол бапкерсіз чемпион шығуы спорт тарихында жалпы болған емес. Өзіңізге белгілі, бүкіл көрермендер де ол хабардар. Ол айдан анық. Енді айтайын дегенім, сіздің осылай жетістікке жетуіңіз бірінші кезекте өзіңіздің күш жігеріңізден бөлек, табандылығыңыздан бөлек, бапкердің жаттығудың нәтижесі, бапкердің арқасы. Енді сіздің бапкеріңіз туралы үзік сыр айтыңызшы. Өте дұрыс айттыңыз. Мен айтатын едім, әвел Алла дейтін едім, одан кейін бапкердің арқасы. Мұханов Марат Бидан ұлының арқасы да ғой. Дұрыс, не дейді, малды сойса да қасап сойсын дейді ғой. Бапкерсіз. Ол кісі нағыз осы саланың маманы. Иә. Иә. Маманы. Сол кісінің арқасында ғой. Жалпы ол кісінің мінез жағынан сіздерге деген қолдауы сол бойынша айтыңызшы. Мен бірінші күн кірдім, құжаттарды тапсырдым, кеттім ғой енді. Және бұл спортқа келген кезде ол кісі айтты ғой маған, 27-сіне неге келіңіз деді. Мына жаққа құжаттарды өткіздіктегі біздің неміз, нені білетін шығарсыз, неде, Түркістан аренада ғой залымыз. Түркістан аренада залға барған кезде сояқта болады деді жалпы. Мен инва таксимен кірген едім, сояққа барасыз деді. 2022 жылы декабрьдің 28-і күні бардық. Бізде екі бала бар тұғын, зағиптар, көз көрмейтін. Сол кісі де барды. Мен сағат 3-те бардым.
Сағат үште бардым залға. Сағат үште бардым. Дастан ағай мен Марат ағай да келді олар. Жаңағы инватаксиім төртте келем деген. Бірақ сағатта қандай жаттығы болады. Сөйтіп, машинам келді, мен қайтар жердім. Маршрутпен келемін деп, ағайлармен келе салам деп. Сомен ағайымыз сағат 5-те кететін болып қалды, Дастан ағайымыз. Содан кейін мен қызығып кеттім да, енді бірінші рет көріп, неғып тұрғаннан кейін, ағайым өзім апарып тастай салам деді, Марат ағайым. Содан кейін менде қорқыныш болмады. Білмеймін неге қорқыныш болмағаны. Сомен сағат 6-ға дейін жаңалан үйрендім. Қаланың дейді современный қыздар аджимания істейді дейді. Аджимания қалай істейді білмеймін деймін. Өмір істеген емеспін аджиманияны. Біздің айналдыратынымыз обруч нелер болғаннан кейін. Сонымен жаңа өзіңіз айтпақ шахмат, шашка, тоғызқұмалақ болғаннан кейін. Сөйтіп аджиманияны бәрін үйретіп қызық-қызық болды, өте қызық болды. Сонымен ағайым сөйлесіп, әкеп тастады. Әкемдей болып қалды ғой өксі менің. Жалпы залда үйретеді, жақсы үйретеді, бірақ өзінің не жоқ, тәкаппарлық жоқ, кісілік жоқ. Біз жалпы жақсы араласады бізбен. Қазіргі заманда, не дейді, көршіңде бүйтіп, не қып тұрады ғой, зағит деп, немесе мүмкіндігі нелер деп, мен сенбей тұрады ғой, бірақ ол ағай ондай емес, мүлдем басқаша екен. Менің бапкерім өте керемет кісі. Сол жақтары керемет, неде де зұборларда да қиналып, ауырып, енді не болады ғой, зұбор болғанда. Жәлдегідей, бақытты да болады ғой, шайда сағат 6-ға дейін болады да, салой жоқ тұстайды ғой. Сол кезде зұборларда да мазам болмай, шай ішкім кеп, үйдегідей шай болмаған кезде ағайым өз шай қойып беріп, не қылып. Жалпы бір маған емес, барлықтарға сондай жақсы, өте керемет кісі. Енді ол кісі спортшыларға, спортшы ретінде емес, бір жағынан өзінің қарындасы ретінде, жанашыр азамат ретінде қарайтын сияқты. Иә, дұрыс айтыңыз. Өйткені әкедей қамқорлық таныту бапкердің тарапынан міндетті түрде сондай болуы тиіс. Өйткені бапкер мен спортшы арасындағы байланыс, тығыз байланыс болып, және нұсқаулық, бапкердің тарапынан берілген нұсқаулықтар дұрысынан орындалып, осы жаттығудың бәрі, осының бәрі біріккен кезде түбінде осы чемпиондық атаққа ие болу деген нәрсеге қол жеткізетті, қарап тұрсаңыз. Иә, дұрыс айтасыз. Оның бәрі тегіннен тегін емес. Мен тренировкаға жаңағы жаттығуға бардым, мен екі ай зборға бардым, болды мен дайынмын, жарысқа барып чемпион боламын деп ешкім айта алмайды. Өйткені жарыстың өзі тосын сыйларға толы. Сіздің қарсыластарыңыз сізден де мықты болып шығуы мүмкін. Бірінші кезекте психологиялық тұрғыда дайын болуыңыз керек. Бапкеріңізді айттық, әкемдей болды деп айттыңыз. Енді өзіңіздің отбасыңыз туралы айтыңызшы. Өзіңіздің туған әкеңіз, анаңыз, сол кісілермен бірге тұрамын деп айтып қалдыңыз. Одан бөлек қанша бауырыңыз бар? Қай саланың өкілдері ол кісілер? Сіздің осы спортқа келіп, жетістікке, белгілі бір жетістікке жетіп, чемпион атанатқаныңызға көз қарасы қандай болды ол кісі? Әрине, бұл сіздің отбасыңыз үшін үлкен бір мәртебе. Бұның артында қаншама еңбек жатыр. Сіздің осы жаттығу залындағы төккен теріңіздің нәтижесі деп білеміз. Иә, дұрыс айтасыз. Мен бәле айтып кеттім ғой, көп ауырдым деп, негізі көп ауыратын едім деп. Ағайын туысқандар жағынан қарсы адамдар өте көп болды. Нағас жақтар қарсы болды. Осы спортқа келуіңізге? Кеп жүргенде мен оларға айтпадым, менің анам батасын берді, спортқа бара бер деп, қызым деп, өзі қарсы болмады, әкем батасын берді, бірақ туысқандар арасында қыз баласын, көп ауырғансын, көп ота жасалған саған деп қарсы болғандар өте көп болды. Олардың қарсылығына қарамай келдім, әке шешем батасымен. Әкем, анам бірге тұрамыз. Ағам қарашаңырақта тұрады. Жеңгеммен. Жеңгем жұмыс істейді. Ағам да жұмыс істейді қазіргі таңда Россияда, Ресейде. Стипендия туралы айтыңызшы. Осы
бірінші орын алып келгеннен кейін үкімет тарапынан осы Сауран спорт клубының басшылары және Марат ағай бапкерім және бастық Абай ағайларға алғысым шексіз. Солар мемлекет тарапынан стипендия алып жатырмын қазіргі таңда. Жалпы адамның өмірінде ескермес естеліктер жанымызда сақталады ғой. Сол сияқты сіздің өміріңізде бір осы спорттық мансабыңызда, осы жеке өміріңізде бір айтарлықтай өміріңізге бір әсер еткен, бір ой түйген, болмаса бір осы бір жағдай бір әрқашанда бір есіңізге түскен кезде бір есіңізге күлкі тартып, күлкі сыйлап есте қалған естеліктеріңізді айтып өтіңізші. Есімде қалғаны, ағайым әкеп тастатқанда спортқа барған кезінде, жаңа айттым ғой, ағайым әкеп тастады дедім ғой мен. Жәлі қоғамдық көл немен, автобузбен, үнва такси кете берсін деп қайтар жерген кезде. Сол кезде еске күліп алатыным, мен ағайым, мен үйімді білмейді ғой, қай жақта тұрасын деп, 9-ші домда тұрамын, Абайдың мүсіні бар домда тұрам деген ғой. Түсіп қалдық енді, Абайдың мүсіні емес, Абай. Осы жерден 9-ші дом, 13-ші әлеуметтік Абайдың мүсіні бар сол жерде деген. 13-ші әлеуметтіктен түсіп қалғанбыз, Абайдың мүсінін ағай іздеген ғой. Сөйтіп былай өткен, былай өткен жарты сағат. Сол жерде көрші келіншек бар еді. Мен өзім домда тұрғаннан кейін мен де ұстап көрмегенмін. Сөйтсем ол мүсін емес, дуалдағы сурет екен да. Мурал. Иә, соны әптен іздеп сол прикол есімде қалғанда, әлгіден ағайым есіме түсіп кетсе, соны айтып күліп аламыз ғой, ағайым күледі ғой. Сол прикол болған өмірімде. Ағайыма айтамын, келет, жоқ ол мүсін жоқ, сурет бар дейді, жоқ мен мүсін деймін, сөйтіп ағайым әптен іздеген. Фактически қарасам, ол мүсін емес, сурет екен. Ұстап көрмеген екен, сондай прикол болған. Енді бір алдағы уақытта жоспарлап отырған жоспарларыңыз қандай? Қандай да бір бекітілген күні белгілі болатын жарыстарыңыз туралы айтсаңыз, жаттығу барысы қалай болып жатыр, оқу жаттығуға бару жағы қалай шешім таппақ? Құдай қаласына осы неде Түркістанымыз ыстық болып кеткеннен кейін таулы жерде Қарасу деген неде осының 27-сінде неге зворға барайын деп жатыр Құдай қаласына ағайымыз және мен ғана емес, басқа спортсмендермен барып, зборда болып, 6-сы аралығы осының 27-сінен, июнның 27-сінен, шілденің 6-сына дейін неде боламыз, Сочи, Қарасуда. Одан кейін Таразға, жарысқа кетейін деп жатыр. Қазақстан чемпионаты ма? Өтетін жарыстары. Черка. Қазақстан чемпионаты Черкадан бірінші орын алсақ, Құдай қаласына одан кейін Қазақстан чемпионатынан дайындаламыз. Октябр және ноябрьда болады. Жалпы Түркістан өңірінде осы параспорттың дамуына өзіндік үлестеріңізді қосып келатқан спортшы ретінде сіздерді сыйлаймыз, сіздердің еңбектеріңізді, сіздердің осы жетістіктеріңізді әрқашанда үлгі тұтамыз. Бізде сізбен бірге жаттығатын Зарина Әшір есімді осы чемпион спортшымыз бар. Одан бөлек сізбен бірге жаттығу жасайтын спортшылар туралы айтыңызшы. Жалпы жаттығу барысында қанша адам осы сіздермен бірге жаттығады? Олардың жалпы потенциалы қандай? Бізде жалпы Түркістанда Ерман деген баламыз бар. Және Жігер деген баламыз бар. Салтанат деген қызымыз бар. Зарина Төрткөлден келеді. Сол қалғандары көп қой. Құдай қаласына ертең зборға келейін деп жатыр. Спортшылар көп, Мұхтар, команда капитанымыз Мұхтар бар. Мұхтар деген көке бар. Жаңабай деген көке бар. Диля бар. Дилдора бар, Жадра бар, қыздар да бар. Таразда біз неге жаңа еден чемпионаттан орын алдық қой. Пауэрлифтингтен барған кезде, сол кезде бізде так 14 алтын алдық қой, мен өзімді есептегенде.
Фахриддин алды, алтын алды. Фахриддин деген баламыз бар еді. Зарина 2 алтын алды ол кезде. Колледждің қыздары да көпсі бар да, есімдерін ұмытқаппыншы. Кішкентай қыздар да бар ғой. Бізде тек қана зағиптар емес қой. Тірек қимылды қосылған ғой. Көз зрение мен тірек қимылды қосылған да бізде. Жалпы колледждің де қыздары алды. Қол күрестен де, неден де. А мен зрениедан айтатын болсам, Диля, Мұхтар, Бағлан, мен Жана Тапше, Зәуре әпке. Жалпы Түркістан өңірінен барған спортшылардың ешқайсысы медалсыз қайтпаған сияқты бұл жарыста. Қайтпады. Бұл жерде алтын да алғандар болды, күміс те алды, қола да алды. Бірақ жарыс оңай болған жоқ. Барлығының несі болады, соперниктер болады ғой. Жалпы Түркістан облысы бірінші орында болды сол кезде. Енді айтыңызшы, Түркістан облысына осы пауэрлифтинг спортшылар арасында қай өңірдің спортшылары бәсекелесіп танытады? Алматы, Астанадан бар. Алматы, Астана, Қызылорда келді. Біраз-біраз облыстардан келді. Қазақстан Республикасының чемпионаты болғаннан кейін ол түсінікті. Әр өңірдің өз спортшылары осы жарысқа арнайы келіп қатысып, бәрінің мақсаты бір, мүмкіндігінше алтын медалды иелену. Енді дегенмен үздік үштіктің қатарына енудің өзі үлкен көрсеткіш. Екінші орын, үшінші орын қарап тұрсаңыз. Дұрыс айтасыз, өте дұрыс айтасыз. Мәселен, бізде біз сол кезде бізде 31 адам болып бардық та. 28 медал алып қайттық. 31 адамның екеуінің несі, біреуінің несі тура келмей қалды. Құжат қате болып кетіпті да. Үйден құжатын қателескенде бір кісінікі болмайды деді да, құжатын алмағанда. Одан кейін жарыс жолына шығуға ол кісіге рұқсат берілген жоқ. Иә, екісі сондай болды. Ал егер құжаттандыру жағынан дұрыс болатын болса, 30 адамның 30-да алтын күміс осы жалпы жүлделі үздік үштіктің қатарына көрініп қайтатын сияқты. 28 адам алып қайтты. Әнекі, бұл деген өте жоғары көрсеткіш қой. Екінші орын, үшінші орын. Соның ішінде 14-ті бірінші орын алды. Әрине, бұл өте жоғары көрсеткіш. Ол әвел Алла, одан кейін бірінші өшіртті бапкеріміздің мықтылығы деп айтам мен. Жетістікке жету, ол әрине оңай емес. Ол үшін адамның ерік жігері мықты болу керек бірінші кезекте. Бір сөзім айтқанда, чемпион болу оңай емес. Еріншек болмау керек. Шаршадым демеу керек, қол ауырды демеу керек. Қиналса да, шаршаса да істеу керек. Бірақ менде өте қиын болды, қиналдым басында. Қазір қарап отырсаң, сау адамдардың өздері бас ауырғанға сәл не қалады. Мен қанша рет, 14 рет ота жасалған мәселенің мағанда. Маған оңай болған жоқ. Қиналдым, не қалдым, бірақ еңбек еттім. Тағы да айтамын, анамның дуасы, бапкеріміз мықты болып келді. Өте сабырлы кісі болды. Оңай емес ол кісіге де. Сол кісінің арқасында еңбектене бер, еңбектене бер деп айтып, жай айтады, сәл не қылатын жерде сәл не қылады, сәл даусын шығарып сөйлейді. Бірақ залға кірген кезде бапкеріміз мүлдем басқа, сыртқа шыққан кезде мүлдем басқа, керемет. Ойбай, кеке, Фарида, Фарида, мына көтере салшы десе, ағай қолым ауырып жатырса, қоя сал десең, ағай жан ашып қоя сал десе, сонда мен чемпион боламын ба? Болмаймын чемпион. Давай көтер, анан істе дейді, соның арқасында чемпион болдым. Бірақ бұл нәрседен қорқудың қажеті жоқ. Біз жатқан кезде, темір берген кезде, жатып көтерген кезде, жем көтерген кезде, басында әрине қорқыныш болды, түсіп кетеді деген сияқты. Бірақ басында тұрады, түсіп кетпейді. Қарап тұрады, көтеріп. Дженнің өзін жерге төменге алып, наяқай әпкеп, көтерудің кезде, көтер алмай қазаңыз, басында тұрып алады. Бұл міндет түрде, бірінші кезекте қауіпсіздік ережелері қатаң сақталу керек. Темірден әрине көзіміз зағип болса да, не болсақ та, жай ғана жатып өліп кете салу емес қой, қорқасыз қой. Техниканы мықты білу керек одан кейін. Техникаларды үйретті, мықты үйретті. Жай барып, қалай болса солай темірді көтере салсаң, жолың шығып кетуі мүмкін, омыртқа не ақ кетуі мүмкін. Жоқ, олар техникаларды мықты үйреткеннен кейін қазір тфай-тфай, жақсы, шүкір. Бірақ басында оңай болмады. Еңбек, еңбек, еңбек. Ағайымыз айтады, қымыран іш дейді.
басқа жақтардық егенде ішетін шығар басқа нәрселер, дәрі, дәрімек дегенде. Біздікі неміз? Қымыран. Қымыран іш деп айтады. Кез келген спортшының негізгі арманы, мақсаты әлем шыңын бағындыру. Өзіңізге белгілі, дұрыс па? Мақсат қояды алдына. Мен олимпиада чемпионы болам. Енді бұл кімнің маңдайына жазылған олимпиада чемпионы болып оны бір одай біледі. Дегенмен еңбек, әрекет, бапкердің нұсқалығын орындау, осының бәрі алға қарай ұмтылу мүмкін спортшының өзінің діттегеніне жетуіне септігін тигізеді. Енді параспортқа қатысты. Параспортшылар, сіз өзіңіз айтып отырсыз, бұрын соңды спортпен айналыспағансыз, бірақ деген осы пауэрлифтингке келіп, сіз өзіңізді тапқандай болдыңыз. Сіз жаныңыз қалайтын нәрсені тапқандай болдыңыз. Сіздің әңгімеңізге қарасам, осы жақсы көріп, осы спортпен жақсы көріп шұғылданып отқаныңызды көруге болады. Қарап тұрсаңыз, енді паралимпиада болғаннан кейін бұл сіздің де арман мақсатыңыз, чемпион болдыңыз, мүмкін Азия чемпионы болу, әлем чемпионы атану, паралимпиада чемпионы атану деген сияқты. Мен әрине Қазақстан чемпионы болып қалғым келмейді. Азия чемпионы болғым келеді. Әлем чемпионы болғым келеді. Олимпиада чемпионы болғым келеді. Бірақ оған жету үшін өзіңіз айтпақшы, келесі бірінші орын алдыңыз, 5-6 жыл жүріп орын алмағандар бар деп атсыз. Енді бізде осы жылы негізі ол чемпионат 4 жылда бір келеді ма, сонда енді болады ау. Соған ниет бар, енді күзде болатын неге. Содан олимпиада чемпионатына қатысып бірінші орын алып кетсен деген мақсат. Енді бәрі Алла бақ жанама, бап жанадыма дегенде бірінші орын алмасам да, екінші орын алсам да, екінші орын алсаң да дейді ау ағайымыз. Бірақ өте көп жан жақтан адамдар келеді ғой, бір Қазақстан емес қой. Қытайлар өте мықты деп жатыр, нелер мықты деп жатыр. Бірақ сонда да бірінші орын алғым келеді мен. Енді әр елдің мықтылары болады ғой. Енді сайдың тасындай іріктелген мықты спортшылар. Әргім өзінің елінің мықтысы, сондай спортшылар жиналады онда жерге. Қарап тұрсаңыз, енді көпшіліктің арасынан үздік шығып, өзіңіздің мықты екеніңізді дәлелдеу, ол дегенде үлкен сіздің өміріңіздегі жетістіктің жетістігі. Әрине, оны алдағы уақытта, алдағын алла біледі, уақыттың еншісінде. Мүмкін сондай дәрежеге өзіңіздің арман мақсатыңызға жетерсіз. Бұйырдып жатса. Құдай қаласына. Бірақ армандап жүрмін сол нәрселерді. Армандап және ниеттеніп жетсем екен деп. Жылдағы, 4 жылда бір болатын олимпиададан кейінгі нәрсе қой бұл, мысалға жарыс 2024-те Парижде өтетін жарыс олимпиада, келесі олимпиада, дұрыс па? Қарап тұрсаңыз, олимпиада болғаннан кейін міндетті түрде паралимпиада мен жалғасады. Одан да енді Қазақстанның атынан қатысатын паралимпиадистерде бар ғой негізі, бірақ дегенмен болашақта Қазақстанның намысын қорғап сондай паралимпиадаға пауэрлифтингтен қатысатын спортшылардың қатарынан болады деген сенімдеміз. Құдай қаласына ниеттеніп жүрмін, ниеттенген тұсын намазда да тілеп жатырмыз оны. Сіз өзіңіз айтып отырсыз, басында қиын болды дедіңіз. Бұжы қазір оңайырақ, үйреністік дегендей. Басында бәрінесе қиын болады. Қиын болады. Арғырай, көз қорға қол батыр деп, айтқан сияқты қолмен істелген дүние. Сіз өзіңіз ойлайсыз, мұйымен оның нәрсені істеу қиын шығар. Өйткені болады ғой, адам өзін сындырып тастайды. Олай қарап тұрсаң, өзін жігерін өзі жаншиды. Негізі бүйтіп қарап тұрсаңыз, ол тікелей өзіңіздің психологтар айтпақшы, шектеудің бәрі санада. Дұрыс қой? Сіз өзіңіз солай ойласаңыз, солай болады. Ал егер алға ұмтылып, өз қолыңызбен еңбек етіп, жаттығыңыз жасап, алға ұмтылсаңыз, мен ойлаймын, кез келген адам үшін алынбайтын қамал жоқ. Қиындықтар туралы айтайықшы спорттағы. Инватаксиіміз апарады, әкеледі.
Жалпы инватакси кейде кешігіп қалған кезде Сауран спорт клубының өзінің арнайы көлігі бар. Сол сбор кезінде апарып, апкеп бізді тасиды. Енді өзіңізді осындай жағдайда ешқандай тағдырдың сынағына мойымай, өзіңізді алға қарай жігерлендіріп ұмтылып атқаныңызды көріп, әрине қуаныштымыз. Өмірдегі өз орныңызды табу жолындағы әрекетіңіз нәтижелі, оған толықтай көзіміз жетіп отыр. Алдағы жәндегі спорттық мансабыңыздағы жолыңызға сәттілік тілейміз. Дегенмен осы орайда сіз өзіңіздің жеке пікіріңізді, ұсынысыңызды, тілек ниетіңізді білдіріп өтсеңіз, біздің телекөрермендерімізге, оның ішінде осындай бір өмірдің осындай тосын жағдайларына тап болып, өзін жәндегі болады ғой, психологиялық тұрғыда жоғалтып алған мүмкіндік шектеулі азаматтар үшін өзіңіздің жа спортқа шақырып ол кісілерді өзіндік орын табуына бір мотивация беретіндей қып өзіңіздің тілегіңізді, ниетіңізді айтып өтсеңіз бір өте орынды болар еді деп ойлаймын. Жалпы спортқа мүмкіндігі шектеулі жандар келсе екен деймін. Қыздарда үйде отырған қыздары, қыз келіншектер басында қиын болып көрінгенмен оңай. Басында қиын болады әрине. Бірақ керемет нәрсе, уақыт өтеді, одан кейін жарысқа барғанда әншілер әр жарыста вайымдайды, қобалжу болады дейді. Сол сияқты бізде де қобалжу болады, вайымдау болады. Бірақ кейін қызық өте керемет болады. Жалпы достар табады. Келген жақсы, келсін деймін. Барлығына. Әрине, бүгінгі бағдарламамызға арнайы келіп, сүйелі сұхбат жүргізгеніңізге, өзіңіздің ішкі тебіренісіңізді айтқаныңызға алғыс білдіреміз. Алдағы жарыс жолдарыңызға сәттілік тілейміз. Өмірдегі барлық жақсылықтар тілейміз әрине. Өміріңіз ары қарай жақсылықпен өрілуіне, мәнді де сәнді өтуіне, спорттағы мансабыңызға жалпылама барлығы дұрыс жақсы болуына тілектес ниеттеспіз. Ал енді құрметті көрермендер, бүгінгі бізге берілген уақыт осымен тәмам. Келесі бағдарламамызда әрине осы спорт саласындағы Түркістан облысының спортшыларының жетістігін дәріптеу, насихаттау жұмыстарын ары қарай жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, аман сау болыңыздар.